Оңтүстік Астана еліміздің алпауыт қаржы орталығына айналды. Шахар басшысы Ахметжан Есімов өткен жылдың әлеуметтік экономикалық дамуын қорытындылады. Өнеркәсіп саласы өткен жылы 617 миллиард жуық теңгенің өнімін шығарған. Бұл 2012 жылмен салыстырғанда 5,5% артық. Ал шағын және орта бизнестен келген қаражат 2 триллион 187 миллион теңгені құраған. Сондай-ақ негізгі капиталдағы инвестиция көлемі 482 миллиард теңге. Алматы экономикасы республикалық бюджет үштен бір бөлігін береді. Айта кетей, қорытынды отырыста қала әкімі биыл атқарылуы керек жұмыстарды құзырлы орын жетекшілеріне жүктеді. Оның ішінде жерасты көлігінің кезекті станциясын аяқтау, газбен жүретін қоғамдық көлікпен таксилерді көбейту және жыртығы жамалмаған жолдарды жөндеу, денсаулық сақтау саласындағы бірқатар келеңсіздіктерді шешу мәселесі де бар. Объем банковского кредитования достиг 4 триллионов тенге. Банк кредиттерінің көлемі 4 триллион тенгеге, яғни 17%-ға өскен. Инфляция 4,4%. Орта айлық көрсеткіш 140-200 мың тенге. Тіркелген жұмыссыздар саны 0,1%-ға тұрақталды.